Оңтүстіктегі дихандар су тапшылығын тартып отыр. Әсіресе Жетісай, Мақтарал аудандарында жағдай ушығып тұр. Бұл туралы бүгін сенат отырысында Мәулен Әшімбаев айтты. Сөзінше, қазір аймақтағы достық канал арқылы келетін су көлемі айтарлықтай азайған. Көршілдермен жасаған келісім шарт негізінде ел шекарасына секундына 40 текше метр су жіберіледі екен. Алайда бұл өте аз, деді сенат төрағасы. Салдарынан шаруалардың жұмысы шатқа аяқтап тұрғанын жеткізді. Я на сол бюрократиялық жолмен осы күрішті азайту керек, басқасын салындар деп сол бұйрықпен бұл шешілетін мәселе емес. Оны ақылмен ойланып, ғалымдармен ақылдасып, керек болса қосымша көмек беріп, жердің сапасын көтеруге көмектесіп, жаңа технологияларды алып кеп, мүмкін сол күріштің өзін де, өзіңіз жаңа айтып отырғандай, мүмкін жаңа технологиялардың негізінде өсіруге болатын шығар.